Мәсхапсыз ақ дін ұстанса бола ма? Мәсхап ұстану не үшін керек? Масхап деген сөзге келіп тоқтайтын болсақ, масхап жалпы бір жолды, жол деген болмаса бағыт деген бір мағыналарды береді. Ал енді шариғатымыздағы ол бір ұстаздың көрсеткен жолы, бір ғалымның көрсеткен жолы деп түсінсек те болады. Жалпы енді бұны масхап сөзін түсіну үшін біз кеңінен алатын болсақ, жалпы ғалымдарымыз айтады, қасиетті Құран Алланың сөзін пайғамбардан артық білетін адам жоқ дейді. Яғни Құран бұл шариғаттың негізі, Алла Тағаланың сөзі, бізге Алланың жібергені. Бұл Алла Тағаланың жіберген шариғатын, қасиетті кітап Құранын пайғамбардан артық білетін адам баласы жоқ дейді. Сол сияқты пайғамбарымыз салсам өзі айтады, мен ізімнен, өзімнен кейін қасиетті кітап Құран мен өзімнің сүннетімді тастадым дейді. Осыған берік, осы екеуін ұстансаңдар, адаспайсыңдар деген пайғамбарымыз хадисі бар. Ал енді сүннетке келетін болсақ, сүннет дегеніміз не? Пайғамбарымыздың сүннеті, пайғамбарымыздың айтқандары, істегені, жалпы өзінің жасаған амалдарын пайғамбар сүннеті деп біз қабылдаймыз. Енді осы сүннетті кімдер жақсы біледі? Адамдардың арасында әрине ғалымдар айтады, сүннеттің өзі үлкен бір шариғат, үлкен бір білім, ғылым деп айтуға болады. Жалпы бұл сүннет ғылымын да пайғамбардың сүннет ғылымын да ғалымдардан артық ешкім білмейді дейді. Яғни бұл екі үлкен қалған пайғамбарымыздан қалған үлкен мұраның өзін білу үшін біз ғалымдарға мұқтажбыз. Яғни бізге үйрететін ұлы ұстаздардың қажеттігі осы ғалымдар айтқан сөзінен ұғып тұрмыз. Ал енді сол үшін енді пайғамбарымыз салсам дүниеден өткеннен кейін сахабалар болды. Абу Бакр Сыддық, Хазіреті Ғұмар, Хазіреті Осман, Хазіреті Али замандарында пайғамбардың көзін көрген сахабалар болды. Тіптен сол замандардың өзіне де фитна болды. Яғни түсінбеушіліктер болды, бағынбаушылықтар болды деген сияқты. Сол замандардың өзінде сол ұлы пайғамбарлардың өзі фитнаның алдын алып отырды. Сол сияқты кейін бері келе, жалпы осы үш ғасырды айтады пайғамбарымыз салсам, ең алтын ғасыр, ең жақсы ғасыр дейді. Сол ғасырдың бірінде дүниеге келіп өмір сүрген ол Абу Ханифа. Біздің масхабымыздың иегері, басшысы, жаңа сол масхаб жолын салған Абу Ханифа ұлы ғалым болған. Сол кісі де сол пайғамбарымыз мақтаған ғасырда дүниеге келіп өмір сүрген кісі. Ол кісі жалпы қасиетті Құран мен пайғамбар сүннетін түсіндіріп адамдарға қарапайым тілмен жеткізіп кетті. Көптеген кітаптар жазылды. Ол кісінің көптеген атақты шәкірттері бар Абу Ханифаның. Осы мінекей масхаб болып қалыптасты. Яғни масхаб деген бір бағыт болып қалыптасты. Қандай бағыт? Құран мен Алланың түсірген пайғамбар сүннетін түсіндірген бір бағыт болып қалыптасты. Және бұл жалпы масхаб төрт қазіргі күнде Ахлі Сунна уәл Жамааттың төрт үлкен масхабы бар. Бұл үлкен масхабтың ең үлкені Абу Ханифа масхабы. Жалпы біздің қазақ халқы, Орта Азия елі, тағы да басқа әлемде көптеген елдер бар. Осы масхабты ұстанатын ел. Бұл тек қана бір мемлекет болмаса, бір ел болмаса, бір шама адам емес, көптеген халықтың ұстанатын бір масхабына бұл қазіргі күнде айналды. Сол ұлы масхабтың, ұлы ғалымның масхабын ұстанған біздің де халық, қазақ халқы. Ал енді бұған терең келетін болсақ, біздің қазақ халқы да тектен тек бұл масхабты қабылдаған жоқ. Өйткені неге десеңіз, бұл ұлы масхабтың иегері Абу Ханифа бұл үлкен ғалым болған. Бұл кісіні халық жалпы имам ағзам деп атап кеткен. Имам ағзам деген сөзі лақап аты ұлы имам деген. Бұл кісі өзіне өзі ондай ат таққан жоқ, бәлкім бұны халық жақсы көргендіктен, ол кісінің білімін мойындағандықтан оны ұлы имам деп атап кетті. Тек қана біздің емес, жалпы әлемде бұл кісіні имам ағзам деп аталып кеткендігі бұны барлығына белгілі қазір уақытта. Сондықтан біздің халық осы бір масхабты ұстанды. Енді қазір кездегі масхаб ұстауға бола ма, болмай ма деген сұрақ қайдан туындады? Біз мынау кеңес одағының құрсағында болдық. Одан шыққаннан кейін бізге ақыл үйрететін, кеңес беретін адамдар көбейіп кетті. Жан жақтан неше түрлі адамдар келді, дипломаттар келді, болмаса жаңағыдай сауда жұмыстарымен келген адамдар болды, болмаса біздің жастарымызды әр жаққа оқуға шықты да, сөйтіп олар әр жақтан әр түрлі ақпараттарды алып келіп біздің елімізге келіп салды. Сол оны енді әр елдің салты басқа демекші, әр жерден әр түрлі білімді алған жастар келіп, мынау масхаб былай екен, масхаб болмайды екен, біреу болады екен, біреу дұрыс емес деген сияқты әр түрлі ақпараттарды қоғам ішіне салғаннан кейін әр түрлі сұрақтар неғылды, тұра бастады халықтың алдында, одан кейін біреу біліп жауап берді, біреу білмей жауап берді. Ал енді бұл масхаб ежелден келе жатқан үлкен мектеп. Бұны қазіргі күннің өзінде үлкен атақты ғалымдар ешбірі
жоққа масхабты шығармайды. Өйткен масхабсыздық бұл адамды адастыруға алып барады. Қалай? Өйткен сиратул мустақим деген ғалымдар түсіндіреді. Сиратул мустақим деген бұл бір ақ жол болса, даңғыл жол болса, оны бір жіппен, ақ жіппен келтірген, мысалы ақ жіп болса дейді, егер оның төбесінде шырағы өшіп қалса, ақ жіп көзге көрінбей, адам баласы ол үлкен тура жолын адасып кетеді дейді. Ал енді шырақ төбесіне жанып тұрса, ақ жіп көрініп тұрады, оның қайда бара жатқанын көріп, адам баласы сол жіппен тура өзінің мақсатына, көздеген жеріне аман есен жетеді дейді. Сол сияқты ақ жіп бұл жәннатқа апаратын жол болса, оның төбесінде жанып тұрған шырағы оның ұстанған масхабы дейді. Сондықтан біз масхабсыз жүретін болсақ, онда Алла сақтасын, ғалымдар айтпақшы, тура жолдан адасып кетуіміз мүмкін. Неге? Өйткені жалпы елдің барлығы бірдей дін ғалымы бола алмайды. Оған өткені оның уақыты жетпейді, мүмкін біреудің оған қабілеті жетпейді ондай ғалым болу үшін, сондықтан біз ғалымдарға мұқтажбыз. Алла субхана ва тағала қасиетті Құранда айтады, астағфирулла, фасалу ахла зикри ин кунтум ла таъламун. Егер білмесеңдер, білімділерден сұраңдар дейді Алла тағала. Яғни келесі аяттарда хал йастауил лазина яъламуна вал лазина ла яъламун. Білімділер мен білімсіздер тең емес дейді Алла тағала қасиетті Құранда. Сондықтан біз білімді ғалым ғұламаларға жүгініп, солардың берген фатуасымен өмір сүретін болсақ, ынтымақта бірлікте боламыз және Алланың разылығын табамыз. Иншалла жәннатқа бірге жамағатпен барамыз. Сондықтан қазіргі уақытта масхаб жоқ дегендер, олар қателесетіндер. Оны ашып айту керек. Неге? Өйткені масхабсыздық адамды қараңғылық қалып барады. Әртүрлі жаңағыдай ауыз бір жаңағыдай не дейді, таластарға, тартыстарға алып барады. Ал енді қазіргі күнде тағы да осы масхаб бар ма жоқ па деп жүргендерге, сіз жүргендер жөнінде айтылған сифатына ғалымдар бұлай деп айтады, кімде кім масхабты жоқ десе, ол адам өзінің масхабына шақырушы адам дейді. Өйткені кез келген адам бәрібір бір ғалымға немесе бір кітапқа мұқтаж. Ешкім тікелей Алладан Құранды үйренбейді, ешкім тікелей пайғамбардан сүннетті үйренбейді. Олар Құранды да сүннетті де бір ғалымға немесе бір кітапқа мұқтаждықпен үйренеді. Яғни бұл деген сөз бәрібір де бір масхабқа еру деген сөз. Сондықтан біз Аллаға тәуба, мынау саналы текті елдің ұрпағымыз, қазақ деген халық, білімдіміз Аллаға шүкір. Қазірдің өзінде біздің қара көздеріміз жан жақты білімде, әлемдік деңгейде халықты елді таңғалдырып жатқан елдің ұрпағы болғандықтан, Аллаға тәуба, ата-бабамыз Абай ұстанған, Шәкәрім ұстанған, Яссауи ұстанған жолдан артық жол бар ма біз үшін? Олардың барлығы осы Абу Ханифа масхабын, Матуриди мектебін ұстанған бабаларымыз. Біз сол жолдың өзін дұрыстап ұстап алсақ, соның өзі жеткілікті. Елбасымыз айтады ғой, ескіде қалыптасқан жолымыз бар, оны жаңартудың қажеті жоқ, соның өзін жетік білсек, оның өзі бізге нұр үстіне, иншаалла, нұр болады.